Ассалаумағалейкум армысыздар құрметті қазақ елі, Ермек Албан, қазақтың биі. Бүгін 27 тамыз 2024 жыл Алматы қаласы Адем торговый дом Барахолк жақта. Кеше әлеуметтік желілерде Жан Ахмадиев және де басқа бауырларымыздың видеолары тарқап кетті. Ол жерде Адемде болып жатқан оқиға, ол жерде біраз шу болды. Сол жағымен билер тобында айтқан, осы бүгін келіп, осы Адемнің басшылығымен сөйлесем деп. Мына бүгін Адемнің басшысы Рашид бауырымызбен қазір кездесіп отырмын. Оның алдында мына силовой структураның жігіттермен барып сөйлесіп келдім. Қазір кіріп отырмыз. Рашид қазақша түсінеді, бірақ сөйлей алмағаннан кейін мен орысша сұрақтар қояйын. Рашид, смотри, вот у нас вчера по социальным сетям прошло видео, то, что здесь в Адеме неправильные эти движения идут, то, что девушку выселили, там, несколько видео было. Я хотел лично тебе задать вопрос. Вот вчера Ботагөз Талатбекова, она на видео есть, то, что ее выселяют. По этому поводу, что можешь сказать? Ермек Албан, очень приятно с вами познакомиться. Да, рахмет, что не оставили во внимание наш вопрос. Ботагөз Талбекова, получается, бывший наш арендатор, у нас были договорные отношения с ней. В июне месяце у нас договорные отношения заканчивались, мы продлять не хотели, так как человек постоянно не соблюдал режим ТРЦ, из-за этого страдали другие арендаторы. Но так как мы с ней договорились, что она будет соблюдать наши правила, мы заключили договор. Но после этого обратно те же систематические нарушения она делала. И после этого нам пришлось уже с ней расторгать договор. Вот поэтому мы с ней расторгли договор. Никаких там предвзятостей, как-то особенно на национальной почве, у нас никогда такого не было. И не будет, это 100%. Все, услышал вас. Вот у тебя вот сейчас силовая структура, там ребята сказали, что уголовное дело возбудили в Жетсусском РОВД по 108. Так, теперь второе видео. У нас есть видео, где вы шапалак дали одному парню по этой ситуации. Что можете прояснить? Шапалак дали моему братишке, Абубакар его зовут. Глумар фамилия, да, Глумар фамилия, это мой братишка, его ударил русский парень, который раньше у нас работал, его зовут Алексей Мельников, он сейчас сидит за решеткой. И был наш тоже один сотрудник, его зовут Джар Мухаммед, да. Но по этому поводу мы разобрались, там вроде бы претензий друг другу две стороны не имеют. Но кого ударили, он был Дунганин, Абубакар его зовут. Дунганин — это ваш близкий родственник? Это мой троюродный братишка. Все понятно. Вопрос еще там. Так, третье видео там вот насчет водителя Алексея Мельников. По нему что можете прояснить? Там вот видели видео там убийства, там какое-то там. Да, это произошло около 6 месяцев назад, полугода. Он уже получил срок. К тому времени он уже у нас не работал, мы его уволили за пьянство. И получается, человек на той почве, что он пьет, он убил Дунганина, своего соседа. Да, был в опьяненном состоянии, и вот так получилось. В данное время этот Алексей Мельников, водитель, он сидит, получит свое наказание. 16 лет. Да. Все понятно. И вот четвертое видео, там перестрелка там была. Это за Адем, по-моему, на территории. Да, это была перестрелка личного характера, поэтому ведется расследование полным ходом. Да, занимается УБОП города Алматы, да, занимается районный, ведутся все расследования. Да. Все, понял. Құрметті қазақ елі, біз енді Алматы қаласында жүргеннен кейін және де Қазақстанда бізде билер алқасы бар жан-жақтан. Біз енді ұлтаралық қақтығыс болсын, басқа да іс-әрекеттерге біз енді жібермеуге тырысамыз. Біздің билердің міндеті осындай ұлтаралық қақтығыс болып жатса, екі жақты келіп тыңдап, қазір Рашид Адемнің
басшысы қазір Рашидпен келіп кездесіп отырмыз. Және де оның қазір айтқан сөздерінің бәрін өздеріңіз тыңдадыңыздар. Және де екінші тараптан да Ботагөз Талабекова дейді. Ол азамат өзінің шағымы болса, маған жекемен шықсын, кездесіп сөйлесіп сұхбаттасайық. Сол құрметті қалайық, біз енді Қазақстанда ұлтаралық қақтығысқа ешқашан жібермейік. Біз Қазақстанда осы қазақ жерінде қазақтың иесі болғаннан кейін біз әрқашан басқа ұлттарды біз сыйлаймыз, бірақ әр ұлт өз орнын білу керек. Және де Рашид қазір сөйлесіп отырмын, бұл ешқандай қазақтарға деген былай ұлтаралық қақтығысқа және де қазақтарға деген көзқарас өте дұрыс. Осы жақын арада осынау на 30 там, что у нас будет? 30 числа, так как мы хотели провести мероприятие, День Конституции, у нас будет накрываться Дастархан, так как мы очень чтим и как бы мы уважаем наши традиции казахские, как мы родились уже не в первом поколении в Казахстане. Мы казахи просто дубанского происхождения. И мы хотим сделать мероприятие, какое есть будет время, приходите, будем накрывать Дастархан. Жақсы. Және де мына видео түсірген Жан Ахмадиев бауырымыз бар, басқа да адамдар келіп сөйлесетін болса, осы жерге келіп сұхбаттасып тікелей сөйлесек те болады. Және де ана неше түрлі азаматтар айтуы мүмкін, сатылып кеттің, бүйтіп кеттің деп әрқайсысын айтады. Қазір келіп танысып сөйлесіп отырмын, бірінші рет көріп отырмын. Ешқандай ақша алып, анау бізде ондай тірлік жоқ. Біз енді бәрін ақиқат жағымен жүруге тырысамыз. Сәлемен Ермек Албан бауырларыңыз, Адемнің мәселесі осылай болып жатыр. Рахмет.